Тікене еккен адам, жантақ еккен адам ешқашан бидай орып ала алмайды. Әйеліңе жаман сөз сөйледің ба, әйел саған жақсы ниетте болмайды. Әйеліңді ұрдың ба, әйелің саған ешқашан ішінен жақсы ниеттес болмайды. Сондықтан қазақ не дейді? Дос болатын болса да 100% дос болатын сенің әйелің, жау болатын болса да 100% дос жау болатын сенің әйелің дейді. Талақтың жібін Құдай тағала еркектің қолына беріп қойды. Онда ажырасу деген еркектен басталады деген әңгіме. Қараңыз. Сондықтан әйеліңе жылы сөз сөйлесең, әуелгі мына үйленген кезде, әуелгі әйелің үйіңе түскен кезде соны ұрумен бастасаң, жаманшылықтың үстіне сенің өмірің құрылып кетеді дейді. Неге десең, анау әуелгі үйленген кезінде бір-біріңе сыйлық жасап, жақсы сөз сөйлесең, 10 жылдан кейін, 5 жылдан кейін әйелің аңсап есіне алып отырады. Ой, сен үйленгенде маған мынандай сыйлық жасайтын ең, мынандай қылатын ең деп аңсап, өмірі сол жақсылықтың үстіне құрылып кетті. Келген күннен бастап қатынды бастан, баланы жастан деп бастан бастасаң, онда саған ертең әйелің тісін қайрап өсетін болады.